Саламатсыздар ма? Тігін өндірісінің жабдықтары модулі бойынша өндірістік тәжірибе жұмысымыздың тақырыбы тігін машинасының жұмыс кезінде иненің сынуы. Жұмыстың мақсаты – тәжірибелік жұмысты орындай отырып, машинаның істен шығу себептерін болжамдап, және оларды жою тәсілдерін оқып талдау. Оның ішінде тоқталатынымыз тігін машинасында иненің сынуы себептерін болжау, иненің сынуы себептерін жою. Иненің сынуы себептері туралы жалпы мәліметтер. Иненің сынуының себебі оның беріктігінен асып кететін сыртқы күштің ине жүзіне әсерінен болады. Ине шаншымды орындау кезінде инеге тек қана иненің ұшының материалды тесуге, материалды инемен ығыстыруға, жіпті материал арқылы өткізуге және жіптің тартылысына қарсы күштер әсер етуі қажет. Ине шаншымды орындау кезінде ине жүзінің машинаның бөлшектеріне тиіспеуі қажет. Иненің құрылысымен танысыңыз. Өңделетін материалдың түріне байланысты иненің нөмірін және қажетті жүзінің қайралу түрін таңдаңыз. Иненің нөміріне жіптің нөмірінің сәйкес келуін тексеріңіз. Иненің сынуының себептерін талдау. Инені ине жүргізгіште жоғары тірелгенге дейін көтеріп, ойығын қайық тұмсығына қаратып орналастыру қажет. Шөрнек ұстағышта шөрнек қақпақшасының орналасуын тексеру қажет. Шөрнек ұстағыштың шаппасы шөрнек қақпақшасын сенімді бекіту қажет. Ине қайықпен немесе басқа бөлшектермен тиісетін болса, онда иненің сынуы мүмкін. Ине сынуының себебін болжауды машинаны іске қосып, қайықты тігін жасау кезінде жүргізеді. Иненің сынуы себептерін болжауды машинаны қолданып, санау арқылы қайықты ине шаншымды орындау арқылы жалғастыру қажет. Инені материалды тесе бастау сәтін байқап көріңіз. Ине ауытқусыз материалды тесуі қажет. Иненің ауытқуы оның сынуына әкелуі мүмкін. Машинаның білігін айналдыра отырып, материалдың жылжуын бақылау керек. Материалды жылжытуды бастау және аяқтау сәттерін бақылау қажет. Материалды жылжыту иненің матадан шыққаннан кейін және иненің матаға қайта кіруіне дейін орындалуы қажет. Иненің сыну себептерін жою. Ине мен жіпте ақаулар болса, оларды алмастырыңыз. Инені жоғары тірелгенге дейін ойығын қайықтың тұмсығына қаратып орнатыңыз. Егер шөрнек ұстағышты шаппа бекітпесе, онда шөрнек қақпақшасын шығарып алып, шаппаның бұрандасын босатып, шаппаны қысатын серіппенің қаттылығын, жұмысқа жарамдылығын тексеріңіз. Ине қысқыш табандыққа тиісетін болса, онда оның бұрыштық орын жайын реттеңіз. Иненің қайыққа тиісетін жағдайда ине мен қайық арасында саңылауды орнатыңыз. Қайықтың тұмсығының инеге уақытылы жақындап, бірақ ине көзінің жоғарғы қырының шамасы көп немесе аз болғанда иненің биіктігі бойымен реттеңіз. Қайықтың тұмсығының уақытылы келмеген жағдайда қайықтың механизмінде қайықтың тұмсығы мен иненің ілмегін қармаудың уақытылығын реттеңіз. Қалыңдығы мен тығыздығы белгілі материалдарда үлгі тігістер жасап, ине шаншымының сапасын, ине шаншымының құрылмай қалу жағдайын тексеріңіз. Назарларыңызға рахмет.